Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легімен таныс болайық. Облысымыздағы мектеп оқушылары жазғы сауықтыру лагерлерінен қағылуы мүмкін. Аталмыш мақсатқа бөлінген қаржы биыл 2 есеге азайған. Демеушілер іздеп әлекке түскен аудан әкімдері мәселені шешеміз деп сендірді. Еліміздің 2025 жылға дейінгі даму стратегиясын жүзеге асыру және аудандар мен қалалардың алдағы 10 жылдыққа даму жоспарының орындалуын облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев өз бақылауында ұстайтын болады. За счет небюджетных источников планируется реализовать 1614 проектов на 1,378,058 млрд тенге. В перспективные планы развития включена реализация мероприятий по 15 разделам. Биылғы жылғы Рамазан айы қашан басталады? Қадыр түні қай күнге түсіп тұр? Толығырақ бүгінгі топтамада. Аймағымыздың күн тәртібіндегі маңызды мәселеден бастайық. Облысымыздағы балаларға арналған жазғы сауықтыру лагерлеріне бөлінетін қаржы көлемі 2 есе азайды. Мұны естіген аудан әкімдері демеушілер іздеп әлекке түсуде. Қазірдің өзінде Ақтоғай, Жаңарқа, Қарқаралы аудандары мен Жезқазған қаласында балалардың бос уақытын ұйымдастыруға бөлінген ақшаның аздығы мәселеге айналып отыр. Облыстық әкімдікте өткен жиында шенеуніктер тығырықтан шығар жол іздеп көрді. Соңғы қоңырау соғылып, балалардың көптен күткен жазғы демалыстары да келіп жетті. Ал ол демалыстың қалай өтетіні, отбасының тұрмыстық жағдайына тікелей байланысты. Облыстық білім басқармасының басшысы Асхат Аймағамбетовтің айтуы бойынша балаларға арналған қызықты және танымдық бағыттағы шаралардың жоспары құрылған. Бұл тізімге жазғы лагерлер, тілдік мектептер де кіреді. Демалыс орындары балдырғанға пайдалы ғана емес, әрі қызықты болары сөзсіз. Алайда кейбір аудандарда аталмыш жұмысқа бөлінетін қаражат жеткіліксіз. Мәселен, ақша жетіспеушілігі Ақтоғай, Жаңарқа, Қарқаралы аудандары мен Жезқазған қаласында сезіледі. Қаржының төмендеуі Ақтоғай, Жаңарқа, шет аудандарында байқалып отыр. Дегенмен сенбі күні шет ауданда қосымша 6 миллион теңге бөлініп, қаржы жетіспеушілігі әлдеқайда азайды. Сондай ақ Балқаш, Теміртау, Павлодар және Ұлытау ауданында аталған мәселе бойынша қаржыландыру көлемі көбейген. Балалар үйлері тәрбиеленушілерінің сауығына облыстық бюджеттен 26,1 миллион теңге бөлініп отыр. Бұл барлық тәрбиеленушілердің 100% қамтуға жеткілікті. Жазғы уақытта есепте тұрған балаларды жұмысқа тартып, оларға көңіл бөлу қажет. Осыған орай маусым айында арнайы кешендік шаралар ұйымдастырылады. Алдағы уақытта мектептен тыс тамақпен қамтылған 353 лагер және 323 бейінді алаңдар жұмыс істейді. Сондай-ақ 155 мыңнан астам студентті жұмыспен қамту жоспарланып отыр. Олардың ойын бизнесі, еңбек және зияткерлік қызметпен айналысуға мүмкіндіктері бар. Лагер жұмысы 1 маусымнан басталады. Жазғы лагерлерге Қарқаралы, Абай, Ақсу аюлы, Балқаш және тағы басқа өңірлердің мектеп оқушылары тартылады. Олар тамақпен қамтамасыз етіліп, бос уақыттарын көңілді пайдалы өткізетін болады. Сонымен қатар танымдық бағыттары да кеңейеді. Облыс әкімі аудан басшыларына жазғы лагерлерді ұйымдастыруға демеушілерді тартуды тапсырды. Бұл тәжірибе қазірдің өзінде Жезқазған қаласына енгізілді. Қарағанды облыстық білім басқармасы жұмысты қолға алып, жасөспірімдердің бос уақытты тиімді пайдалануын қадағалайды. Осы жұмыс негізінде аудан әкімдері мен жауапты басшылар бұрынғы көрсеткіштермен салыстыра отырып, ай сайын есеп беруі керек. Жазғы демалыс барысында жасөспірімдер қызықты ойын сауық демалыстармен қамтамасыз етіледі. Аймақ басшысы жазғы лагерлерде мектеп сыртында да ең бастысы қауіпсіздік стандартына сай жұмыс істеу керектігін баса айтты. Меруерт Балкева, Инабат Ғабдулла, Олжасқа Басов, Арман Нартаев, 1 Қарағанды телеарнасы. Тәжікстан Республикасының Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Низирмат Ализода Кеншілер шаһарына аяқ басты. Әлемдік экономикалық дағдарысқа қарамастан қос ел арасындағы сауда саттық қарқыны кемімек емес. Аталмыш елдің өкілі облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібековпен кездесіп, бірнеше жобалар бойынша келіссөздер жүргізді. Облысымызға алғаш рет келген елшіге аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков алдымен қала тарихын баяндады. Аймақтың әлеуметтік экономикалық мәдени ағарту жағдайын, қоғамдық өзгерістер мен халық ахуалын, тұрғындардың тұрмыстық жағдайын, жерлестердің жетістіктері мен жүлделерін тілге тиек етті. Металлургия кешені мен көмір өнеркәсібі қала экономикасының қайнар көзі болып табылатындығын айтқан облыс әкімі аймақтағы ірі өндіріс ошақтарының хал ахуалымен де таныстырып өтті.
Қарағанды еліміздегі енірі облыстың бірі болса, қазақмыс Қазақстандағы ірі мыс өндіруші компания. Ол осы саладағы аса ірі әлемдік өндірушілер арасында ондыққа кіреді. Алдыңғы қатарлы Тау-кенді және металлургия компаниясы негізі Жезқазған, Балқа және Сәтбаев қалаларында орналасқан. Тәжікстан Республикасының еліміздегі төтенше және өкілетті елшісі Назирмат Ализода Қарағанды қаласына келіп, келіссөзді өзі жүргізгеніне қуанышты екенін білдірді. Сонымен қатар Қазақстанның қонақжай мемлекет екенін атап өткен қонақ көптеген диаспоралардың осында шоғырланғандығына таңғалысын жасырмады. Қазақстанда көптеген ұлт пен ұлыстар өмір сүреді. Мәселен, неміс, ұйғыр, татар, армян. Мен бүгін осындай қонақжай мемлекетпен экономикалық келіссөзге қол қоямын. Әлемдік экономикалық дағдарысқа қарамастан, екі мемлекет арасындағы серіктестік оң нәтиже береді деп сенемін. Екі ел делегаттары арасындағы келіссөздер достық пен өзара түсіністік негізінде өтті. Алдағы уақытта мемлекеттің сауда-экономикалық ынтымақтастығы жандана түсуіне аталмыш келіссөздер септігін тигізеді. Меруерт Балкеева, Инабат Ғабдулла, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда 7 миллиард теңгеге инвестицияланған 10 өндірістік жоба жүзеге асырылған. Нәтижесінде 534 жаңа жұмыс орны ашылды. Алайда бұл даму жоспарының бір бөлімі ғана. Аймақтарды дамыту бағдарламасы аясында облыста 4200-ден астам іс-шараларды жүзеге асыру қарастырылған. Бұған 2 триллион теңге көлемінде қаржы жұмсалмақ. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев бағдарламада бекітілген жұмыс жоспарының жүзеге асырылу барысымен танысты. Асылбек Дүйсебаев қаржы және экономика басқармасының басшысы мен қала және аудан әкімдерінің есебін тыңдады. Баяндамашылардың берген мәліметтері бойынша өңірдегі кіші және орта бизнес саласында қызмет көрсету мен сауда-саттық бойынша 40-қа жуық ірі нысандар ашылған. Жобалардың жалпы құны 11 миллиард теңгені құрайды. 1602 жаңа жұмыс орны ашылған. Өндірістік өнеркәсіп бойынша жалпы құны 918 миллиард теңге болатын 243 жоба жоспарланған. Ауыл шаруашылығы бойынша 63 миллиард 588 миллион теңге болатын 326 жоба. Кәсіпкерлікті дамытуға бағытталған 779 жобаға кететін қаржы 108 миллиард 940 миллионды құрайды. 2000-ға жуық құрылыс жобасына 227 миллиард 627 миллион теңге қажет. Сондай Қарағанды қаласы бойынша өңірлердің даму жоспар аясында 9 көп қабатты үй салынды. Мәселен, Шахтер даңғылында, Шахтерский шағын ауданында, Тәттімбет, Ботаническая, Ержанов, Махывая, Кемеровская және басқа да көшелерде көп қабатты үйлер тұрғындардың игілігіне берілді. Білім беру саласы бойынша жалпы құны 983 миллион теңгені құрайтын 8 жобаның 7-і жүзеге асырылған. Кәсіпкерлік саласы бойынша 7 миллиардты құрайтын қаржы 15 жобаның жұмыс істеуіне сеп болған. Жол бойынша 3 жобаның құны 1 миллиард 263 миллионды құрап отыр. Әлеуметтік сала бойынша 726 жобаға 127 миллиард 248 миллион теңге жұмсалады деп жоспарлануда. Төтенше жағдайлар бойынша іс-шараларды атқаруға бағытталған 15 жобаға 6 миллиард 93 миллион теңге жұмсалмақ. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев аймақта тұтастай алғанда жол жөндеу және қайта қалпына келтіру жұмыстары бойынша автомобиль жолдарының 510 шақырымының жөнделетінін тілге тие кетті. Оның ішінде Қарағанды қаласы бойынша 39 шақырым автожолдар жөндеуден өтеді. Алдағы уақытта елді мекендердегі көлік жолдарын жөндеуге бөлінетін қаржыны көбейту жоспарланып отыр. Ағымдағы жылы аймақтарды қоқыстардан тазалау бойынша 80 бірлік техника сатып алыну жоспарда бар. Тұрғын үй құрылысын қаржыландыру мәселесін шешу, Бесоба шағын ауданы құлаған үйдегі пәтерлерге қайырбас ретінде берілетін орталық панель ықшамауданда 1128 пәтерлі үш көп қабатты тұрғын үйдің құрылысы аяқталуға жақын. Бүгінде облыста өндірістік сала дамып келеді. Облыстың кірістері де артуда. Қазақмыс тұрақты жұмыс істеп келеді. Өте жақсы дамуда. Өнім көлемі де артуда. Себебі жергілікті тұрғындарды басқа қалаға көшірудің арқасында тұтынушылар көбейді. Ағымдағы жылы білім беру және денсаулық сақтау саласы бойынша 27 отбасылық дәрігерлік амбулатория мен 4 жалпы білім беретін мектеп пайдалануға берілді. Көзі нашар көретін балаларға арналған 250 орындық мектеп-интернаттың құрылысы да қайта жанданған. Айта кету керек, аталмыш нысанның 2009 жылдан бастап құрылысы тоқтаған болатын. Сондай-ақ облыстық ішкі істер департаментіне 23 жаңа көлік берілді. Енді кезең-кезеңмен көліктер жаңаланып отырылатын болады. Ал бұрын дәурені жүрген, кейіннен жабылып қалған валют транзит банкінің салымшылары өздерінің бұрынғы қаржылық салымдарын қайтарып алды. Жиналыс барысында қала әкімі Нұрлан Әубәкір
Назарбаевке заманауи сауда орталығымен және әлемдік стандартқа сәйкес келетін қонақ үй кешенінің құрылысына қаржыгерлерді тартуды тапсырды. Меруерт Балкеева, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Дәл қазір аздаған жарнамалық үзіліске кезек берейік. Бірінші Қарағанды арнасы қосулы болсын. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Биыл мұсылман күнтізбесі бойынша қасиетті Рамазан айы маусымның 6-сы басталып, шілденің 4-не дейін созылады. Басты ерекшелік, ниет білдірген халық әдеттегідей 30 күн емес, 29 күн ораза тұтады. Ал қадыр түні шілденің 1-нен 2-сіне қараған түнге түсіп тұр. Шілденің 5-нен ораза айт мерекесі басталады. Әйгерім Нұртаева 5-ші сыныптан бастап ауыз бекітіп келеді. Сол себепті адамдарға тура жол нұсқаушы, сауабы мол Рамазан айын асыға күтеді. 6 жыл бойы ораза тұтқан бойжеткен, аз кем тәжірибе жинап үлгерген. Бастапқыда кездескен қиындықтардан өтіп, білім жинауыма отбасы мүшелер үлкен қолдау көрсетті, дейді ол. Ата-анам, әжем, әпкелерім бәрі ораза ұстайды. Кішкентай кезімізден көріп келе жатқанымыз сол өзіміздің. Сондықтан да болар, соларға еліктегенім шығар, оразаны ұстау ол әр ненің адам, әр жүрегінде иманы бар адамның міндеті деп ойлайым. Рамазан айына тура бір апта қалғанда облыстық мешіт қызметкерлері баспасөз жиынын өткізді. Тілшілермен кездесу барысында ораза тұтудың ереже талаптарын тағы бір пысықтап өткен дін өкілдері биылғы ерекшеліктерді таныстырды. Ағымдағы жылы Рамазан айы 29 күнді құрайды. Бұл аралықта әкімшіліктің және демеушілердің қолдауымен облыстық мешітте ауызашар ұйымдастырылады. Онда зиялы қауымға, бақ өкілдері мен қоғам қайраткерлерінің әрқайсысына жеке бір күн белгіленіп, мешітте дастархан жайылады. Сондай-ақ жамағатпен бірлесіп, әр күн сайын қайырымдылық шаралар өткізуде жылдағы дәстүр. Маусымның 13-нен бастап 5 жастан асқан балаларға жаздық демалыс оқу үйірмесі ашылу жоспарлануда. Ал пітір садақаның бағасы былтырға күйінде қалды. Пітір садақасының жаңағы көлемін, мөлшерін белгіледі. Сонда 200 теңге болып былтырғы жаңағы бағаменен, былтырғы есеппенен 200 теңге болып әрбір жан басына бұл бекітілді. Ауыз бекітуді жоспарлаған адамдарға имамдар бірнеше кеңестер айтты. Күннің ыстығына төтеп беру үшін құрма, алма сияқты жеміс жидектерді жиі тұтыну керек. Ораза ұстаушының ас мәзіріне сұйық және буға піскен тағамдарды көптеп қосқан жөн. Ал қуырылған ащы тағамдардан, газдалған тәтті сусындардан бас тартқан абзал. Себебі ол сусындар ауызды құрғатып, шөлді мүлдем қандырмайды. Оның орнына су ішкен дұрыс. Рамазан айындағы ораза ол фарз. Оған ешқандай жеңілдік, үш күн деген жеңілдік жоқ. Биыл қадыр түні шілденің 1-нен 2-сіне қараған түнге түсіп тұр. Шілденің 5-нен ораза айт мерекесі басталады. Мешіт имамдары қала тұрғындарының ораза тұтуға байланысты барлық сұрақтарына жауап беруге әзір екендіктерін жеткізді. Жаңабек Наров, Дина Дәулетқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында суға түсу маусымы басталмай жатып, суға кеткендер бар. Тілсіз жау тағдырын жалмаған 8 адамның 4-еуі кәмелеттік жасқа толмағандар. 2010 жылдан бері жаз айларында 257 адам суға батқан. Құтқарушылар демалушылардың басым көпшілігі қауіпсіздік ережелерін сақтамай, арты ажалға келіп соқтыратындығын айтады. Құтқарушылардың жұмысы еселеніп, қауіптің күшейе түсетін кезеңде төтенше жағдайлар департаментінің мамандары баспасөз жиынын өткізді. Облысымызда жыл сайын суға түсу маусымында орта есеппен 50 адам қаза табады. Бұл көлік апаты мен өрттен кейінгі үшінші орында тұрған қатер. Төтеншеліктер шомылуға рұқсат етілмеген аймақтарда суға кету фактілері жиі орын алатындығын айтады. При этом, как вы знаете, в городе Караганде... Қарағанды қаласында ресми шомылуға арналған 2 орын бар. Олар орталық мәдени және демалу паркі мен Федоровка су қоймасы. Төтенше жағдайлардың көбісі тыйым салынған аймақтарда орын алады. Әсіресе Майқұдықтағы Октябрьский су қоймасында. Бұл жерде балалар өлімінің фактісі жоғары.
Демалуға арналған су объектілерінде өлім санын азайту және қауіпсіздікті арттыру мақсатында жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бүгінде 159 су қоймасы жеке меншік иелігіне берілген. Департамент мамандары мектеп оқушыларымен кездесу өткізіп, суға түсу ережелері жайында баяндамалар да оқиды. Қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін құтқарушы топтар кезекшілік етеді. Балалардың жүзу орындары терең емес, жағалауы қоршалған. Қайғылы оқиғаға әкеліп соқтыратын тағы бір фактор – алкоголь. Ашы суға тойып алған қала тұрғындар сақтық шараларын сақтамаудан ажал құшып жатады. Сондай-ақ ата-ананың қарауынсыз қалған, жүзе білмейтін балалар көбіне суға кетеді. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елімізде ақбөкендердің саны азайып барады. Жұқпалы дерттен қырылған дала еркесінің қалған тұяғы браконьерлердің олжасына айналуда. Киік атқандарды жазалайтын заң күшейгенімен олардың мүйізіне деген сұраныс азаймай тұр. Кезекті жедел іздестіру шаралары барысында Қарағанды облысы тұрғыны тізгіндеген көліктің жүк салғышынан пластикалық пакетке оралған ақбөкеннің 4 дана мүйізі тәркіленді. Табиғат қорғаушылар келтірілген шығынды 848 мың теңгеге бағалап отыр. Бұдан бөлек көлікті тінту барысында арқан мен жануарлар етін бөлшектеуге арналған ілмектер табылды. Қолға түскен азамат ақбөкен мүйізін сатумен айналысқандығын мойындады. Қазіргі уақытта ұсталған күдіктілерге байланысты Қазақстан Республикасының 139-шы қылмыстық кодексінің бабы бойынша тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Спорт жаңалықтарына ойыссақ, халықаралық олимпиада күнінде қарағандылықтар да спорт мерекесін атап өтті. Шахтер стадионына жиналған қала тұрғындарымен қатар спортқа икемі бар жандар мен оқушылар да шараға белсене атсалысты. Олар жас ерекшеліктеріне қарай түрлі қашықтыққа жүгірді. Мүмкіндігі шектеулі жандарды арбаларын сайлап белгіленген қашықтық бойынша жарысты. Олимпиада мерекесі жаңбыр жауып тұрса да жарыс алаңындағы жаттығумен басталды. Одан кейін сайыскерлердің жарыстары басталды. Медина Нұрғалиева 10 жаста, 101-ші мектептің оқушысы, 2 жылдан бері жеңіл атлетикамен айналысуда. Медина қалалық облыстық жарыстарда жүгіріп, жүлделі оралып жүр. Бұл жолы 500 метрге жүгіреді. Менің мұғалімім Жандос Акинович Ахметов. Біз 101-ші мектеп лицейінен 15 бала алып келдік. Олардың әрқайсысы жүгіру спортымен айналысқан. Әрқайсысы әртүрлі шақырымға жүгіру мүмкін. Мұнда 500 метрге қыздар мен әйелдер, 1000 метрге жасөспірімдер мен ерлер жүгірді. Ал мүмкіндігі шектеулі жандар арбамен 100-200 метр аралығында жарысты. Қатысушылар 12 жастан бастап ересектерге дейін 5 топқа бөлініп жарысты. Сайысқа қатысушылардың бәрі де медициналық тексерістен өтіп, жарамды деген рұқсатнама алды дейді сала мамандары. Жылдан жылға қатысушылар саны артуда. Мысалы, өткен жылмен салыстырғанда бұл жылы әлдеқайда қатысушылар көп. Барлық ниет білдірген жүгірем деген адамдар барлық қатысы береді, ешкімге шектеу қойылмайды. Жалпы бұл жарысқа 400-ден астам адам қатысты. Барлық қатысушылар Халықаралық олимпиада комитетінің төрағасы қол қойған сертификаттармен және мадақтамалармен марапатталды. Жеңімпаздарға бағалы сыйлықтар мен медальдер тапсырылды. Алмас Мұсабеков, Жанабек Нұров, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қостанайдың Тобыл футбол командасымен кездесу өткізген Шахтер 1-0 есебімен жеңіске жетті. Бұл қарағандылық ұжымның биылғы маусымда өз алаңындағы алғашқы жеңісі. Ойынның қос бөлігінде де қарсыластардың қарқынды шабуылына төтеп бере білген кеншілер өз қақпаларын голдан аман алып қалды. Қос команданың ойыны тартысты басталғанымен көрермендер голды көп күтті. Бірінші таймның 42-ші минутында Шахтердің ойыншысы Қуан Шермеков Мақсат Байжановқа пас шығарып берді. Берілген мүмкіндіктен нәтиже шығара білген жартылай қорғаушы гол салып жанкүйерлерінің қошеметіне бөленді. Ойынның алғашқы бөлігінде Тобылдың футболшысы Константин Дученко айып алаңында қарбаласта тиімді мүмкіндікті пайдалана алған жоқ. Оның әріптесі жартылай қорғаушы Шимкович та бірнеше елеулі сәттерді жіберіп алды. Кеншілердің шабуылы көбінесе алаңның ортасынан Мақсат Байжановтың бастамасымен өрбейтін. Ал бұл жолы қарағандылықтар қос қапталдан да шабуылдады. Атап айтқанда, Есіле Өбіне қонақтардың базасын алып бақты. Ал екінші таймда керісінше қонақтар шабуылдады. Алайда жігер таныта білген жерлестеріміз қорғанысты мықтап, өз алаңында қарсыластарын қарсы алумен болды. Хорошо, что удалось забить. Бір жақсысы гол салдық. Бұл бізге үлкен мүмкіндік ашты. Жігіттер өздеріне өте сенімді. Ширақ қимылдап жүр. Бұл ойында да жеңіске жетеміз деп ойлаймын.
Кездесудің тартысты өткен Шахтердің бас бапкері де тобылдың жетекшісі де атап өтті. Кеншілердің жеңісі команданы алға жетелемек. Әзірге қарағандылықтар Премьер Лига ойындарының турнирлік кестесінде 10-шы орында тұр. Жаңабек Нарф, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аптаның алғашқы күніне келген айшықты ақпараттар легі міне. Осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде тек жағымды жаңалықтармен жүздесейік.